Баршаңызға кеш жарық, құрметті футболшылар. Қонқа спорт телеарнасында Олимпиада Қазақстан чемпионатының 20-шы туры аясындағы кездесу. Бұл Павлодар. Және назарларыңызда Ақсу командасының жанкүйерлері қазір Ақсу. Өздері үшін өте маңызды кездесуде Атырау командасын қабылдауда. Өте қызықты ойын өтті тартысында матч. Жалпы бұған дейін екі ойын өтті. Және Ақсу мен Атырау бүгінгі ойын күнінің қорытындысын шығармақ. Турнир кестесіне көз салайық. Ақсу 14 команданың ішінде 12 ұпаймен соңғы орында келе жатыр. Бірақ бүгін жеңіске жетер болса, онда турнир кестесінде сәлде болса жоғары көтерілуге мүмкіндік бар. Болат Сариев бастаған төрешілер алқасы және капитандармен қол алмасу рәсімін өткізіп, естелік суретке түсіп, одан кейін ойынды бастайды. 13 нөмірде Дінмұхамед Қараман, 15 Брайан Гарсия Силва, Асланбек Кәкімов, 77 нөмірде Евгений Кобзар, 92 және 93 нөмірде өте әдемі соққа қалыпты шабол Евгений Кобзар, жаңа ғана таныстырған ойыншы осы. Дегенмен доп қақпадан қиыс кетті және 93 нөмірде Чиди Усучу. Атырау алаңда ақжейдеде Виталий Жуковскийдің ойынға қосқан шәкірттері, жігіттері мыналар. Егор Хаткевич 1-ші нөмірде, ары қарай қаттама бойынша 22-ші нөмірде Егор Стасевич. Қандай шыққан шабуыл Евгений Кобзар. Мы помним, да, он забил в этом сезоне дебютный мяч. Ворота одного из лидеров чемпионата Казахстана по футболу. Ну, есть опытные ребята, которые могут появиться. Причем это Рау, это тоже касается. Вот пытается комбинировать на левом фланге. Тяжело будет развернуться Майлса, но пока очень сложные, да, впечатления у этого футболиста. Но время есть показать себя. 20-й тур, еще впереди 6 матчей, это, если считаем, то 7. Вот слева. Ой-ой-ой, если прошла бы эта комбинация, Кобзар попытался в направлении партнера. И вот это гол. Настолько неожиданным это стало, что камера даже опоздала. Вот Майлсон, второй поединок за Аксу. И свой гол он забивает. Здесь нужно посмотреть, вот как-то завозился там мяч. И как же он все-таки оказался в воротах Егора Хаткевича, хотелось бы узнать. 23-й мяч пропускает Атырау в текущем сезоне. 3 с пенальти. Ну и ждем повтор. Ох, здесь уже и признается в любви болельщиком Майлсон. Должны быть довольны павлодарцы этим подписанием. Пока мы остаемся без повтора. Сейчас на экране здесь не смогли выйти. А Майлсон, вот к нему какой отскок произошел там. Казалось, что не туда мяч пошел, а вот оно что. Ну, там, конечно, Владимир Имери вот здесь накрывал его Чиди. И вот, пожалуйста, 1-0. Аксу повели. Ну, а что было делать с другой стороны Имери, да? Куда этот мяч? Ну, только если выносить. Тағы бір қарап алсын дегені шығар. Өте әдемі шабуыл, қақпаға соққы жасауға болады. Және Болат Сариев не дейді? Демек, Демир Эмери келесі ойынға қатыспайды. Яғни төрт ескерту қағазы бар. Міне жаңғы сәт. Жоқ, ешқандайды пенальти емес. Что касается стабильности, да, и задач команд на
текущий сезон, а Атырау прямо сейчас располагается в середине турнирной таблицы. И если брать тот самый матч 23 апреля, когда команды играли в Атырау, тогда огненный поединок выдался. Аксу вели в счете, но вот в конце поединка два мяча забитой команды Атырау принесли им домашнюю победу. Так вот, если брать сегодняшний основной состав, то сразу 8 футболистов в составе. За исключением, ой, у Атырау может получиться дальний удар, и это великолепный гол. Ох, тут заговорился о стабильности, и какой момент упускаем. Но прекрасный удар. И это Евгений Козлов. Евгений Козлов, который забивает уже 8-й мяч в текущем сезоне. Это на 3 больше, чем у Эфионка. Второй матч подряд. Вот, кстати, гол в поединке против Каспия принес победу его команде. Но сейчас очень великолепно выстрелил. Только у Галак. Заговорили, да, как там все развивалось в первом поединке. Ну вот здесь Аксу немного просели в игровом плане. Ну вот Сиукаева, не понимаю, он все держится за ногу. Ну, так замениться надо тогда. Если этот гол вследствие его повреждения. Ну там, конечно, Козлов попал 10 из 10 по красоте. Еще и под прессингом он находился. Ну, тяжеловато Сиукаеву бы пришлось в этом моменте. И вот мяч предательски в перекладину, от нее ворота отскакивает. Чидин, Чидин. Айбол Насырган. Пасы жене Майлсон. Дубль автора танда. Капо Верде елінің өкілі және Нидерландының футбол мектебінде тәрбиеленген Майлсон. Қазақстан чемпионатында жаңа сүрмерген пайда болатын секілді. Я бізге бүгін Майлсонның ойыны ұнап жатыр. Барынша ұнап жатыр. Және 29 жастағы футболшы 2 гол соғып үлгерді. Дер кезінде қажетті жерін табыла білді. Офсайт жоқ шығар. Пастың дәдем болған айта кету керек. Ешқандай да офсайт жоқ секілді. Және... Георг Наджарияның алдын қиып өткен екен. Наджариян жоқ жерден шалынған және жоқ жерден құлаған. Алла Майлсон қақпашының қолтығының астынан допты түрте салды. Бірден алға асырды. Майлсон бас алмасты. Асанбек Кәкімов. Кәкімов не сер екен? Кәкімов екі ойыншының ортасында. Ортаға пас Кобзар. Және қақпаға соққы есем. Штебер. Ақсу, тамаша, шабуыл, әдемі комбинация. Кобзарда, Кобзардың да бұл жерде енді көрігендігі. Және Гутидің пасына ұқсап кетті. Ал голды соққан 15-ші нөмірдегі Ақсудың ойыншысы Брайан Гарсия Сильва. Өте әдемі комбинация, әдемі керемет шабуыл. Брайан да әдемі жерден, керемет жерден табылып қалды. Алла оған пас берген Кобзарда. Я раз менде Кобзар қақпаға соққын өз жасауға болар еді. Дегенмен допты артқарай қалдыра салуды жөн көрді. Ала Брайан. Осайша өзінің екінші голын соғып отыр. Асанбек Кәкімов екі ойыншының ортасынан міне Кобзарға допты қалдырған. Кобзар я қандай пас е. Чиди, не куз барма деп қалды мұл Кобзарды. Кезіндегі Хосе Мария Гутерресінің пасына, Бензимаға шығарған пасына ұқсап кетті. Енді тым сонда емес енді, бірақ... Және! Ой, қандай әдемі гол. Жаңа ғана алаңға шыққан ойыншы ғой бұл, Андрей Соловей. Өзінің осы Ақсу сапындағы екінші голын соғып отыр. Белорусиялық ойыншы 10-ші ойыны. Әдемі комбинация, қақпашымен жеке дара шығып кетті. Бұл жерден де Хаткевичті қатты жазғыруға болмайтын шығар. Өйткені шабуылшымен жеке дара қалып қойды. Ал мұндай кезде өте қиын. Келісесің ғой, Виктор? Енді Атырау... Да, тяжело сейчас Жуковскому принимается этот результат. Уже 4 мяча оказались для
Андрея Соловья. Это второй мяч в текущем розыгрыше Олимпиады чемпионата Казахстана по футболу. Ну, сегодня один краше другого. Просто. И уже ничего с этим не могут поделать. Смотрим повтор. Отличный проход. Отличная передача. Кобзарь. Великолепная опция. Ну, вот просто, да, зажигает. Кобзарь в составе. Зажигает Майлсон. Те, которые пришли как раз-таки команду спасать. Құрметті көрермен, ойын аяқталды. Есеп 4-1. Сіздермен бірге болған Азиз Жұмаділ, әріптесім Виктор Кирилюк. Бейбіт күндері жүздескенше.